Бірінші сынып оқушылары енді орыс ағылшын тілдерін оқымайды. Мектеп табалдырығын аттаған балалар тек ана тілінде білім алады. Мешаупты министрлік Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық Білім Академиясының зерттеуінен кейін осындай шешім қабылдады. Өйткені баланың ең әуелі ана тілінде оқуды, сауатты жазуды, өз ойын айтып үйренуі өте маңызды. Ал бұл өзгерісті ата-аналар қалай қабылдап отыр? Жаңашылдық екінші сыныпқа көшкен оқушыларға әсер ете ме? Әріптесім Асылбек Данияр тарқатып айтады. Елордалық Шынар Наукенованың ұлы биыл бірінші сыныпты аяқтады. Сауатты енді ашылып келе жатқан балама үш тілде білім алу үлкен қиындық тудырды дейді. Әріптерді айыру қиын болғандықтан қосымша ақылы мұғалім жалдауға мәжбүр болыпты. Білім министрлігінің бастамасын жылы қабылдаған ата-ана бастауыш сыныпты түгелдей қазақ тілінде оқытса деген өтініші бар. Қазақ әріптерін ең алғаш үйреніп жатқан бала, онымен қатар орыс тілді де алып жүру керек. Қоршаған ортаның бәрі орысша сөйлейді, қазақ тілді меңгеру қиын. Содан кейін ағылшын тілінің әріптері қазақ тілінің грамматикасына, мысал үшін әріптеріне кедергі келтіреді. Балабақша мен бастауышты түгелдей қазақтандырса деп ойлап ем. Білім берудің жаңа бағдарламасы бойынша бірінші сынып оқушылары толығымен қазақ тілінде оқиды. Екінші сыныпта орыс, үшінші сыныпта ағылшын тілі қосылады. Мұны шет тілі мұғалімдері де жылы қабылдады. Себебі балаға өзге тілді игеру ауыр және шатасулар көп болатынын айтады. Ағылшын тілінде өзі 26 әріп бар, бірақ 26 әріптің 44 түрлі дыбысы бар. Ол 44 дыбысын дыбысталу, оқылу барлығы да әртүрлі болады. Бірінші сыныптардан ағылшын тілі болатын болса, өзі пайдаланатын заттарды ғана айтып, бірақ оқу, әріптерді жаттау деген сияқты дүниелерді алып тастаған дұрыс. Тілді сатылап оқыту әдістемесі әлемдік тәжірибелерге сәйкес ауыстырылды дейді зерттеу жүргізген академия өкілі. Екі жыл бойы жүргізілген жұмыс баланың бірінші сыныпта бір тілді еркін сөйлеу дағдысын қалыптастыру өте маңызды екенін көрсетіпті. Бірінші сыныптың балаларына ғана қатысты. Басқа екінші үшінші сыныптар әлі бұрынғы ретпен бұрынғы жүйемен оқытылатын болады. Орыс тілінде оқытатын мектептерге келетін болсақ, онда орыс және қазақ тілдері қатарласа оқытылады, ал ағылшын тілі үшінші сыныптан басталады. Сонымен бірге 1 қыркүйектен бастап мектепте жаңа сабақ енгізіледі. Ол 5-11 сынып оқушыларына міндетті пән ретінде қарастырылған. Патриотизм және жаһандық құзырет деп аталатын курс оқушылардың зерттеу, талдау, коммуникация секілді дағдыларын дамытуға бағытталған. Бұл сабақты жүргізетін мұғалімдер жазғы демалыста біліктілігін арттырады. Асылбек Данияр, Бахтияр Омаров, Сәбетхан Жагиев, Қазақстан ұлттық арнасы.